Кіші жүздің Ресейге қосылуының алдында қазақ-орыс қарым-қатынасы қандай болды? Бірінші Петр қандай жоспар құрды? Ресей қазақ жерін бағындыруды қалай жоспарлады? Сұрақтарға жауап берейік. Кіші жүздің Ресейге қосылуының алдында қазақ-орыс қарым-қатынасы қандай болды? Қазақ-орыс қатынасының тарихы 16 ғасырдан басталады. Ресейге Қазан, Астрахан хандықтары мен Еділ бойындағы халықтардың қосылуымен орыс мемлекеті мен қазақ хандығы арасындағы қатынас күшейе түсті. Негізінен бұл қатынастар дипломатиялық сауда жасау мақсатында жасалды. 16 ғасырда негізгі сауда байланысы саудагер Строгановтармен жасалған болатын. Ресей империясының мақсаты Орта Азия мен Үндістан арасындағы сауда қатынасы жолдарының қауіпсіздігін күшейтіп, шығыс елдерімен байланысты орнату болды. Бұл қазақ даласы арқылы Азия елдеріне жол ашуға мүмкіндік берді. 17 ғасырдағы сыртқы жағдайға байланысты қазақ хандығы жоңғарлармен және Орта Азиялық хандықтармен күресте Ресеймен одақтас болуды ойластырды. 1687 жылы Тәуке хан Тобылға Тәшім Батырдың басшылығымен қазақ елшілігін жіберді. Ал Қайып пен Әбілқайыр хан Ресей империясымен сауда, экономикалық және саяси байланыстар орнату үшін Уфа, Қазан, Тобылға өз елшілерін аттандырды. Ресей дипломатиясы қазақ-орыс қатынастарының жандануына қолайлы жағдай жасады. Орыс әкімшілігі Тәуке ханға даулы мәселелерді келісім арқылы шешу жолдарын қарастыратын хат жолдаған. Бірінші Петрде қандай жоспар болды? Ресей империясы оңтүстікке қиыршық алтын шығатын жерлерді іздеуге әскери экспедициялар жасақтады. Бірақ бұл экспедициялар сәтсіз аяқталып, патша үкіметі бейбіт дипломатиялық жолмен байланыс құруға көшті. Бірінші Петр шығыс елдерімен саяси және экономикалық байланыстар жүргізуде Қазақстанды пайдаланудың артықшылықтарын көре білді. Бірінші Петр қазақ жерін Азияға шығатын кілт пен қақпа деп есептеді. Қазақ жері Ресей үшін шикізат, қазба байлық түрлерін, мал өнімдерін беретін аймақ есебінде саналды. Ресей қазақ жерін бағындыруды қалай жоспарлады? 17 ғасырдың соңында қазақ хандығы тұрақты өмір сүрді. Көрші елдерге елшіліктер аттандырып, өздері де елшіліктер қабылдады. Алайда 18 ғасырдың басында Ресей патшалығы қазақ жеріне көз тігіп, өзіне бағындыруды жоспарлай бастады. 1713 жылы Сібір губернаторы Матвей Петрович Гагарин бірінші Петрге Ертіс өзені бойына бекіністер тұрғызу және жоңғар жерінен Жаркентке дейін мықты шептер салу керектігі туралы мәлімдеме жасады. Осының нәтижесінде 1716 жылы Ертіс жағалауына Жәмішев және Омбы, 1718 жылы Семей, 1720 жылы Өскемен бекіністері салынды. Осылайша Ресей империясы қазақ жеріне әскери бекіністер желісін құра бастады. Қазақ жеріндегі шекара аймақтарында шиеленісті оқиғалар көбейе түсті. 1723-1724 жылдары Әбілқайыр ханның сарбаздары Еділ мен Жайық аралығын басып алып, Жайық өзені қашан сарқылып, арнасы кеуіп қалғанша қазақтар оның бойынан кетпейді деп қарсылықтарын білдірді.